Еліміздің еңбек сіңірген қайраткері, белгілі ақын, жазушы, драматург Карина Сәрсенова Ахмет Байтұрсынов атындағы алтын түс белгімен марапатталды. Аталмыш медальді еліміздің жоғары білім беру жүйесінің дамуына зор үлес қосқан және жаңа буын мамандарды дайындаудағы ерен еңбегі үшін Қазақстан Республикасы жоғары оқу орындарының қауымдастығы арнайы табыстады. Карина Рашидқызы осыған дейін музыка, театр және кино жобаларын жасау әрі жүзеге асырумен айналысатын ұйымның негізін қалаушы. Жастардың өскелең ұрпақтың рухани даму жолында тер төгіп жүрген талантты жазушының өзі үшін де бұл мәртебелі марапат қадірлі болары анық. В общем, да. Білуімше, бұл білім беру жүйесіндегі ең маңызды да мәртебелі жетістік. Әрине, үлкен мақтанышпен айтар дәрежелердің бірі. Осы арқылы ары қарай жігерленіп, тағы да өзге биік шыңдарды бағындыруға деген құлшынысым артатыны сөзсіз. Медальді Каспий университетінде табыстап тұрғандықтан, мұны оқу орданың барша ұстаздары мен қызметкерлеріне арнағым келеді. Өйткені ағартушылық жолында жанын беріп жүрген оқытушылар шәкірттеріне тек қана білім ғана беріп қоймай, өмірлік шығармашылық бағытта да жол сілтеуден жалтарған емес. Ресей жазушылары одағының мүшесі болып табылатын Карина Сәрсенова бірнеше халықаралық мемлекеттік марапаттардың иегері. Мәселен, Біріккен ұлттар ұйымының достық және бейбітшілік орденінің кавалері, тарихи жәдігерлерді сақтағаны үшін медальдерінің иегері, Еуразия шығармашылық бірлестігінің президенті, Еуразия әдеби сыйлығының құрылтайшысы, ғылым мен бизнесті интеграциялау халықаралық академиясының корреспондент мүшесі, сондай-ақ музыка өнеріне қосқан үлесі үшін де арнайы алғысқа бөленді. Карина ханым ерен еңбегі үшін түрлі төс белгілермен марапатталып жатса да, ешқашан болдым, толдым деп бір орында тұралап қалмақ емес. Мәселен, дарынды жазушы қазіргі уақытта екі бірдей туындыны жарыққа шығаруға қамданып жатыр екен. Это две книги. Қазір айналысып жатқан екі кітабым да дайын болып қалды деп айтуға болады. Енді қос туындыны баспаханаға басып шығаруға тапсыру жоспарым бар. Кітаптарды жазып шығару мен үшін өте қызықты болды. Себебі екеуі де телеарнада білімді де білікті мамандармен өрбіген сұхбат бойынша ашық әңгіме жүзінде жазылған. Неэзотерикалық фантастика атты жаңа әдеби жанрдың негізін қалаушы Карина Сәрсенованың өлең жолдарына орыс және қазақ тілдерінде ән жазылған. Көптеген пьесалар мен мюзикл және киносценарийлердің авторы. Туындылары бірнеше тілге аударылған қаламгердің «Махаббат сиқыры» атты авторлық әндер альбомы жарық көрген. «Жол сақшылары» романы желісі бойынша мистикалық триллер таспаланды. Мәдениеттің, әдебиеттің дамуына өзіндік үлес қосып, қоғамдағы игі шаралардың үнемі басы-қасында жүретін Карина ханымға әр дайым шығармашылық шабыт тілейміз.